құрметті халқым қазақстан республикасының президенті қасым жомарт тоқаев мырза қазақстан республикасының білім және ғылым министрі Асқат аймағамбетов қазақстан республикасының жоғарғы сотының төрағасы жақып қажыманұлы мен мұсағали райымбек зейнедуллаұлы ақтөбе облысы мұғажар ауданы ембі қалалық нөмір екінші орта мектеп директоры ауданы әкімінің орынбасары ғалым қобыландиннің заңсыз іс байланысты қазақстан республикасы сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес агенттігіне арыз берген болатын. өйткені ғалым қобыландин ұбт комиссияларын күтіп алуға деп ауданың әр мектептерінен жүз мың теңгеден қосымша білім беру мен балабақшалардан елу мың теңгеден ақша жинауға мәжбүрледі менің айлық табысым жүз мың теңгеден сәл асады осы айтылған мән жай бойынша аудан әкімінің орынбасары мен оның сыбайласы гүлмира мусинаға қатысты қылмыстық іс қозғалып қылмыстық іс құжаттары жинақталып кінәлілердің өздерінің жауаптары мен менің айтқандарым өз дәлелін тапқан болатын алайда бірінші сатыдағы сот бір жақты шешім шығарып оларды да ақтады біз бірнеше жәбірленуші болып танылған мектеп директорлардан екі директор ғана өз шындығымызда қалдық жәбірленуші та болып танылған барлық мектеп директорлары 2019 жылдың 31 бірінші мамыры күні әкімшілікте болған жиында ғалым қобыландиннің өз тарапынан ұбт комиссиясын күтіп алуға ақша жинауға тапсырма бергендігін қуаттап кетті алайда белгісіз бір себептермен менің әріптестерім бұл бізге елеусіз ақша біл біздің қонақ жайлылығымыз деп сотта жалтарды мен әріптестерімнің бұл ісі үшін алмаймын себебі олар әкімшілікке тәуелді олар өз қызметтері үшін қорқады алайда 100 мың теңгені елеусіз ақша бұл бізге қажет емес деп айтуы ақылға сыймайды сондықтан да мен сіздерден бұл іске бейжай қарамауларыңызды сұраймын бұл жерде тек қана менің емес басқа да мектеп директорларының тағдыры шешілетін іс мен қазіргі таңда апелляциялық сотқа шағымдандым алайда бірінші сатыдағы соттың шешімінен кейін мен бұл іске күмәнданамын ол сотқа күмәнданамын қазақстан республикасының білім және ғылым министрі асхат аймағамбетов және білім министрлігі сіздер өз тараптарыңыздан бұл іске де тексеру жүргізулеріңізді сұраймын қазақстан республикасының президенті қасым жомарт кемелұлы сіз әр сөзіңізде әр үндеуіңізде әр жолдауыңызда жемқорлыққа мүлде төзбеу керек жемқорлықсыз қоғам құруымыз керек жемқорлыққа жемқорлыққа қарсы жағдай жемқорлық жағдай туындаған жағдайда хабарлау керек деп үнемі айтасыз қазақстан республикасының жоғары сотының төрағасы жақып қажыманұлы сотта көптеген істер бұрмаланып кетті және сізден өтініш соттың үкімін алып оқып шықсаңыз ана соттың үкімінің қаншалықты сауатты жазылғанын сіз көрер және өз бағаңызды берер бізде қоғамда әділдік іздеген адамды одан сайын қудалау деген бар ол істердің де куәсі болып жатырмыз достар біздің каналға жазылып лайк басуды ұмытпаңыздар келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін